Қостанайда үзім ғайым жоқ болып кеткен бизнесмен бойжеткенге іздеу салынады. Бұл туралы сәлден соң. Армысыздар, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Айкерім Ердәулетқызы. Бүгінгі маңызды мағлұматтарға назар салыңыз. Алматыда жекеменшік үйлерге датчиктер орнатылып жатыр. Көмір қышқыл газын анықтайтын құрылғылар қалай жұмыс істейді? Тожан Жаңасбекқызының материалында. Алматыда ауыл шаруашылығы саласында үздік стартап жобалар таңдалуда. Студенттер арасында басталған байқау туралы толығырақ Перизат Көмекбайқызының бейнематериалында. Жан түршігерлік апат. Алматы облысының Құлжа тасжолында көлік апатынан 3 адам көз жұмды. Қазақ әскерлері Ливанға аттанбақ. Сіздер халықаралық аренада Қазақстан Республикасының намысын қорғайтындарыңызды естен шығармаңыздар. Мақсат не, мүдде не? Сарбаздардың дайындығын кім бақылады? Сонымен біз бастаймыз. Елімізде бір жастан асқан балаларға жәрдемақы төленуі мүмкін. Бұл туралы қаржы министрі Әлихан Смайылов мәлімдеді. Ведомство басшысы нәрестелерге нақты қанша сомма төленетін айтқан жоқ. Бұл мәселені жақында ғана үкіметте құрылған жұмыс тобы қарап жатқан тілге тиек етті. Бұл мәселе қазіргі уақытта жұмыс тобында қарастырылып жатыр. Ең алдымен бұл бала бір жасқа толғаннан кейінде көмек көрсету үшін жас шегін ұзартуға, сонымен қатар жәрдемақы көлемін арттыруға қатысты. Мұндай ұсыныстарды енгіземіз. Мұны жүзеге асыруға болады және бұл бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Сонымен ведомствоның былтырғы жұмысын қорытындылаған министр Қазақстанның мемлекеттік қарызы 14,5 триллион теңгені құрады деді. Бұл жалпы ішкі өнімнің 25%-ға жуығы. Үкімет борыш көрсеткіштерін қысқартуға емес, оны қауіпсіз деңгейде ұстауға тырысады деді Смайылов. Мемлекеттік борыштың жалпы көлемінің 76%-ын үкіметтік қарыз құрайды. Ол 11 триллион теңге немесе жалпы ішкі өнімнің 18,8%. Үкіметтік борыштың жалпы көлемінде ішкі борыш 55%-ды құрайды, ал 45% сыртқы борыш. Өзгеде жаңалықтар. Алматыда кейбір жекеменшік үйлерге көмір қышқыл газын анықтайтын датчиктер тегін орнатылып жатыр. Құрылғылар улы түтіннің көлемі артса бірден дабыл береді. Төтенше жағдайлар департаменті қанша тұрғынның үйіне құрылғы орнатты және ол қалай жұмыс істейді? Тоғжан Жалғасбекқызының бейнематериалында. Ночное время суток даже его не почувствуешь, что будет происходить утечка. Төтенше жағдайлар қызметкерлері алдымен қаладағы көмір жағатын жекеменшік үйлерді аралап тексеріп шығады. Ал аз қамтылған отбасылар мен зейнеткерлердің үйіне датчик тегін қойылады. Құрылғы пештің үстіңгі жағына орнатылады. Егер бөлмедегі улы газ көлемі қалыпты мөлшерден асып кетсе, құрылғы автоматты түрде дабыл қағады. Бұл қондырғының құрылысы өте жеңіл. Газ концентрациясы нормасынан көп асып кеткен жағдайда бұл датчик дыбыстық сигнал беріп, тұрғындарға ескертеді. Уақыт шектелмеген жұмыс істеу уақыты. Бұны тек қана 3 айда бір рет батарея қондырғысын ауыстырып отырсақ және айына бір рет тексеріп отыру қажет. Датчиктерді орнату арқылы улану мен өрт оқиғаларының санын айтарлықтай азайтуға болады дейді мамандар. Сақтықта қорлық жоқ деген тұрғындар да құрылғылардың пайдалы екеніне сенімді. Ермек Телеуовтың мына үйде тұрып жатқанына биыл 17 жыл. Осы уақыт аралығында ешқандай төтенше жағдай орын алмапты. Дегенмен үлкен отбасының отағасы арнайы датчикті орнатқалы көңілім тынышталып қалды дейді. Жылына бір рет тазалап тұрамын мұржаны, чтоб қыстың күні проблема болмасын. Келіп міне өстіп құрылғы қойып кетті. Халықтың жағдайын ойлап былай айтқанда ыс бірдеме шықса сигнал береді екен, онысының бәрін көрсетіп жөндеп кетті. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жылы маусымына дейін қаладағы 8,000-нан аса үйді аралап шыққан. Ал жазатайым оқиға болған аймақтардағы 20,000-нан астам үй бірнеше мәрте тексеріліпті. Төтеншеліктердің айтуынша оқыс оқиғалардың көбісі пешті дұрыс жақпаудан болады екен. Алматыда төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері 15 қыркүйектен бастап 136 үйге датчик орнатқан. Қаладағы жекеменшік тұрғын үйлерде өрттің алдын алу жұмыстары жылыту маусымының аяғына дейін жалғаспақ. Тоғжан Жалғасбекқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Ал қазақ әскерлері Ливанға тағы да бітімгершілік мақсатта аттанбақ. Қазір сарбаздар Іле полигонында жаттығудан өтіп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының миссиялық тапсырмасын орындау үшін бұған дейін де 120 сарбаз Ливандағы соғыс ошағына кеткен еді. Еліміздің қорғаныс министрі екінші құрама бітімгершілік ротаның дайындық барысымен танысты. Thank you.
Эле әскери полигондағы 120 десант таяу шығыстағы тыныштықты күзетуге аттанбақ. Біраздан бері тоқтамай тұрған әскери қимылдарға барып, тұрғындарға көмек көрсететін қазақ сарбаздарына елдегі білікті офицерлер түрлі қиындықтарға төтеп берудің жолдарын үйретіп жатыр. Бітімгершілік әскерлердің негізгі міндеті Ливандағы өздеріне берілген аумақтық шекарадағы бейбітшілікті сақтау. Патруль также останавливается, с путем наблюдения ведет разведку местности, докладывая во всех происшествиях штаб-роты. Сапар барысында қорғаныс министрі бітімгершілік рота жабдықталған оқу материалдық базамен әскери техниканы қарап шықты. Сабақтардың теориялық білімі Біріккен Ұлттар ұйымының жалпы ережелерімен құрылымын Ливандағы бітімгершілік миссияның ерекшеліктерін зерделеуді қамтиды. Іс жүзінде бітімгершілік рота блок бекеттерде бақылау өткізу пункттерінде қызметтің ұйымдастырылу машықтарын жетілдіру мен патрульдеуді жүзеге асырудың жолдарын үйренеді. Бүгінде қызметтестеріңіз Ливан Республикасында бітімгершілік миссияларын лайықты түрде орындауда. Бұл мемлекеттік маңызды, себебі әлем қоғамдастығы алдында Қазақстан Республикасының халықаралық міндеттемелерді орындауы болып табылады. Бітімгершілік миссияға қатыса отырып, сіздер халықаралық аренада Қазақстан Республикасының намысын қорғайтындарыңызды естен шығармаңыздар. Алған білімдеріңіз бен жауынгершілік машықтарыңыз әртүрлі стандарттық емес жағдайларда блок бекетке жасалған шабуылға тойтарыс беру кезінде әрекет етуге мүмкіндік береді. Сарбаздар Ливан еліне сәуір айының соңында аттанып, ол жақта борышын өтеп жатқан әріптестерінің орнына барады. Десантшылардың іссапары 6 айға жалғаспақ. Ал Қазақстан қарулы күштері әскери қызметшілердің санын әлі де көбейте түспек. Әмірболат Құсайынұлы, Алматы телеарнасы. Алматы облысының Құлжа тас жолында 4 көлік соқтығысып, жантүршігерлік жол апатынан 3 адам мерт болды. Қайғылы жағдай кеше Талғар ауданында Панфилов ауылының маңында болған. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Қазіргі таңда жол көлік оқиғасына байланысты қылмыстық кодекстің 345-ші бабының 4-ші тармағымен қылмыстық іс қозғалған. Жол көлік оқиғасы 4 темір тұлпардың қатысуымен болған. Қазір жол апаты дерегі бойынша сотқа дейінгі тексеру жүргізілуде. Болжам бойынша көлік апатына кінәлі болуы мүмкін жүргізуші қамауға алынды. Жол апатына қатысты тиісті сараптамалар тағайындалды. Елімізде неғұрлым көп көлік шығарылғанымен темір тұлпар ұрлайтындардың қылмысы тыйылар емес. Freedom Finance сақтандыру компаниясы таратқан мәлімет бойынша автокөліктерді ең көп ұрлайтындар Алматыда екен. Былтырдың өзінде алып шаһарда 255 жағдай орын алған. Әйтсе де бұл 2017 жылмен салыстырғанда шамамен 2%-ға азайған. Одан кейін Қарағанды, сосын Шымкентте өзгенің көлігін қолды ететіндер басым. Бас аяғы республика бойынша 748 бүтіннің мүлкін айдап әкеткендер анықталды. Елімізде автомобиль өндірісі 80%-ға артты. EnergyProm.kz порталының мәліметінше, былтыр Қазақстанда 30 мың көлік құрастырылған. Негізгі өндіріс ошағы Шығыс Қазақстан облысында орналасқан. Пайызға шаққанда Қазақстанда құрастырылатын көліктің 60%-ы сонда жинастырылады. Яғни бір жылда кем дегенде 18300 авто шығарылған. Бұл алдыңғы жылдың көрсеткішімен салыстырғанда 60%-ға көп. Биыл да автонарық одан да әрі дамып, жеңілдікпен қарастырылатын несиенің көрсеткіші артып, жылына кем дегенде 40000 автомобиль шығарылады деп күтіліп отыр. Әрі қарай кеттік. Қостанайда 22 жастағы кәсіпкер қыз 20 күннен бері табылмай жатыр. Мадина Байзақова қаладан қаңтардың 20-сы күні шығып кеткен. Туыстарының айтуынша үйде ұрыс-керіс болмаған. Арықтау келген қара көзді қыз, үстіне шолақ қоңыр түсті тон, қоңыр түсті бас киім мен қара етік киіп кеткен. Анасы Айгүлдің сөзінше Мадина Нұрлан қызы ата-анасымен бірге отбасылық бизнеспен айналысқан. Ол Астанаға барып кейін автобуспен Алматыға шығып кеткен деген болжам бар. 1996 жылы туған Байзақова Мадина Нұрлан қызын көрген жан болса, төмендегі телефон нөміріне хабарласуды сұраймыз. Ал жаңа Зеландияда орман өрті өршіп тұр. Мұнда соңғы 60 жылда болмаған табиғат апаты орын алды. Сицилияда босқындарға арналған ең ірі лагер жабылмақ. Осы және өзге де жаңалықтар келесі бейне материалда. Жалын оңтүстік аралда лаулап жанып жатыр. Тілсіз жаумен күреске 155 өрт сөндіруші тартылып, оларға әуеден 23 тікұшақ пен 3 ұшақ көмек көрсетіп жатыр. Бұл ел тарихындағы өртке қарсы ең ауқымды операция деп бағаланды. Табиғат апатынан Нельсон қаласында төтенше жағдай режимі жарияланды. Тілсіз жау жергілікті тұрғындардың өміріне қауіп төндіргендіктен 3000-ға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілді. Біз тау өртке оранып жатқанын көрдік, бірақ қызыл жалын одан асып өтпейді, қауіп жоқ деген біз, алайда ол асып өтті. 5 минуттан кейін бізге өрт сөндірушілер келіп, қауіпсіз жерге көшу керек деп айтты.
Сицилияда босқындарға арналған ең ірі Караминео лагері жабылмақ. Онда 1200 мигрант тұрып жатыр. Алғашқа 50 адамды көшіріп үлгерді. Нәпақа табамын деп көші-қон заңын бұзған адамдарды Сиракуза, Трапани және Рагуза қаласындағы шағын орталықтарға көшіреді. Ал осы уақытқа дейін мыңдаған адамның өмір сүретін орталығы елде миграциялық заңның қатаңдатуына қатысты қызметін тоқтатпақ. Заң өткен жылы күзде қабылданған еді. Обвиненте. Біз ақпан айының аяғына дейін 150 адамды шығаруды көздеп отырмыз. Бұл лагерді толығымен босату үшін 4 немесе 5 ай қажет. Жаңа ережеге сай бұрын соғыстан және саяси қуғын сүргін құрбандарына баспана беріледі. Өзгерістерге байланысты тұрғылықты мекенжай туралы берілетін анықтама қағазын ұзарту қиындайды. Қылмыс жасаған мигранттар да рұқсат құжатынан айырылады. Ол көбіне терроризм бойынша айып тағылған азаматтарға қатысты. Өткен жылдың жарты жылдығынан бастап Италия заңсыз босқындардың елге кіруіне шектеу қойды. Осыған орай олардың мемлекетке келуі 80%-ға кеміді. Перизат Көмекбайқызы, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Алматы арнасы жаңалықтар қызметінде WhatsApp нөмірі тәулік бойында қосулы екен еске салайын. Жеткізер хабарыңыз болса, мессенджердің нөмірі экранда көрсетулі. Жалғастырамыз. Ауыл шаруашылығы саласындағы үздік стартап жоба таңдалмақ. Сөйтіп, ол жобаларға қаржылай көмек көрсетіліп, идеяларды жүзеге асыруға мүмкіндік жалғаса. Қазақ ұлттық аграрлық университеті ең таңдаулы жоба авторына жүлде қоры 100 000 теңгеден бастап 500 000 теңгеге дейін қаржылай сыйақы табыстамақ. Бұл бүгін Алматыда өткен жас ғалымдардың халықаралық форумында айтылды. Толығырақ Перизат Көмекбайқызы айтып берсін. Оразәлі Қамалханов ірі қара малға арналған азықты ұзақ мерзімде сақтаудың тиімді әдісін ойлап тапқан. Силос технологиясы әлемде өндірісте талай жылдан бері қолданылып келеді. Дегенмен еліміздегі шаруалар оны әлі іске асырмаған. Жас ғалым жобаны бір жылдан бері зерттеп жүр. Алдағы екі жылда ауыл шаруашылығы саласына жүзеге асыруды көздеп отыр. Менің қолымдағы қазір ол макеті болып табылады. Негізі ол үлкен жаңа мен айтқанымдай контейнерлерде сақталады. Мынау көріп тұрғаныңыздай клапан. Осы клапаннан вакуумный насос деген бар ғой, содан ауа сорылады. Ал мынау көріп тұрғандарыңыздай мына жерде спайы етілген өзінің бір белгілі бір температурада қыздырып ауа шықпайтындай қылып жабыстырып тастайды. Арнай технология жүгері, күнбағыш және өндіріс қалдықтарын 6 айдан 1 жылға дейін сақтауға қауқарлы. Онда сақталған азық барлық пайдалы қасиеттерін сақтап, өнім көлемін арттыруға мүмкіндік береді. Қазақ ұлттық аграрлық университеті қабырғасында өткен жас ғалымдар форумында 20-дан астам жоба көпшілік назарына ұсынылды. Аталған жұмыстар бұған дейін республикалық сайыстарда жүлделі орындарды иеленген. Бұл бізде глютенсіз печенье болып келеді. Бұны негізінен жүгері онынан жасаған болатынбыз. Глютен дегеніміз ол ас қазандарда қорталмайтын негізінен ақуыз болып келеді. Қазіргі таңда адамдардың организмдерінде фермент бар. Сол ферменттер негізінен глютенді қорталмағандықтан әртүрлі целиакия ауруларына ұшыратып жатады. Сол целиакия алдын алу жолдарына қарсы мен негізінен осындай глютенсіз печенье ойлап таптым. Бұның құрамында негізі жүгері оны болып келеді. Ал негізінен глютен ол көбінесе бізде қара бидай, бидайдың құрамдарында көп болады. Халықаралық жиында Түркия, Польша, Сербия, Ресей, Украина және басқа да елдердің білікті мамандары мен жас ғалымдары бас қосты. Мұнда әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған дарынды жастар өзара тәжірибе алмасып, өз білгендерімен бөлісуде, сондай-ақ шеберлік сабақтары өтеді. Жобалардың ішінде мысалы жақсы бағытта көп деген ол мысалы нүктелі земледелі дейміз ғой. Ауыл шаруашылығы. Яғни жердің құнарлығы, ол жердегі тыңайтқыш болсын, зиянкестер болсын, өсімдіктердің барлығын жаңағы дрон арқылы зерттеуге бейімделген өте көп стартаптар бар. Су жүйесіне бейімделген стартаптар бар. Мал шаруашылығын дамытуға бейімделген стартаптар бар. Өнімділікті жоғарылайтын стартаптар да бар. Шара аясында үздік стартап жобалары таңдалмақ. Өзгелерден оза шапқан жұмыс авторларына қаржылай сыйақы табысталатын болады. Студенттер ол қаражатты жобаны дамытуға жұмсауды көздеп отыр. Перизат Көмекбайқызы, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Мәдени жаңалықтарға келсек. Алматыда ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай поэтикалық кеш өтті. Алатау дәстүрлі өнер театрында өткен рухани кеште халық ақынның өлеңдерімен сусындап, көптен айтылмай жүрген әндерін тыңдады. Мұқағали Сүлейменұлы Мақатаевтың туғанына биыл 88 жыл. Оның өлеңдері адамды шетсіз, шексіз кеңістікке, көз түрінер биікке жетелейді. Қасиетті қазақ жерін қарапайым да көңілге қонымды өлең жолдарымен жырлау арқылы жұрттың жанын баурайды. Небәрі 45 жасында қайтыс болған шайырдың алғашқы өлең жинағы 33 жасында жарық көрген екен.
Мұқағалидың образын алып, мен Мұқағалидың енді бір музасымен сөйлесіп жүргендей, оның әндері аяқ астынан шығып кетеді, аяқ астынан туып кетеді деген сияқты, біз сонда бір көрініс алып, соның төңірегінде біз Мұқағали Мақатаевтың сөздеріне жазылған бүкіл әндерін, мен бүкіл әнді емес, мен қанша ән жазылған, соның бір ішінде көптен бері айтылмай жүрген, құлағына көптен бері айтылмай кеткен әндерін көбін соны орындалды осы жерде. Жетім көрсең жебей жүр. Алматы облысы Талғар қаласындағы Нұр балалар үйінің тәрбиеленушілеріне абзал жандар көмек көрсетті. Өткен демалыста жеткіншектерге арнайы аниматорлар келіп, көңілдерін көтерді. Осы күні аталған мекемеде 50-ге жуық бала тәрбиеленіп жатыр. Қайырымды шараға әріптесім Өмір Әнуәрбекте барып қайтты. Нұр қайырымдылық балалар үйінде осы күні 47 бүлдіршін тәрбиеленуде. Тұяқ Есқожинаның сөзінше, бөбектерді ата-аналары есік алдына тастап кетеді. Туған әкесі мен шешесіне ренжігеннен бе, тастанды бала олардың атын мүлдем атамайды екен. Баланы жай әкелетті жылатып тастап кете береді. 3-4 жастағы бала айтпайды, үйретіп әкелемі? Қалай әкелетіндерін білмеймін. Әкесі шешесінің аты жөнін уже біледі ғой, 4 жаста айтпайды. Біреуінен ал алмадым аттарым. Содан кейін енді қалай деп сендерге ат қоям десем, өздері тауып алады фамилияны. Сонда ойлаймын, сол фамилиялар шығар деп. 8 жастағы Жақсылық тастап кеткен ата-анасына өкпелі дей Тұяқ апай. Ол өзінің деген басқалар секілді оңай таңдай салмапты. Бүлдіршін фамилияңды кім деп жазайын дегенде Қазақ деп қоюды жөн көрген. Жақсылық Қазақ өскенде ұшқыш болуды армандайды. Тентек болса машынып, жақсы іс қылсам асырып, маған сақтап жүреді, тәттіні де жасырып, тосып тәтті дәндерін, ол бар жеді, бар жеді, мен ұйықтарды айтады, ертегі мен әндерін, біздің үйде осындай әжетайым бар менің. Алматы қаласы нөмір 62-ші гимназияның ұжымы жеткіншектердің көңілдерін марқайтты. Арнайы аниматорлар келіп, балалармен бірге 2 сағатқа жуық ойнады. Шара соңында жетімдер үйіне керек жарақтар, ал балаларға мектепке қажетті заттар табысталды. Жетімдерге ең алдымен бағалы заттардан бұрын көңіл бөлгеннің өзі олар үшін керемет сезім, дейді ұйымдастырушылар. Біздің болашақ осы мемлекетіміздің өте қайырымды азамат болуы сөтіне көзім жетті. Өткені бұл әр қоғамның өзі тәрбиелеп, Жақсылықты осында кішкентай тезге тамған тамшыдай біз жасаған қамқорлығымызды олар мәңгі сақтайтын болады. Енді толық семейде өскен баланың тәрбиесі өздеріңізге белгілі қандай екен, ал енді мына балалар өмірде тырысып алға шығатынына көзім жетті. Нұр қайырымдылық балалар үйінің ашылғанына биыл 21 жыл толыпты. Осы уақыт ішінде аталған мекеннен 750-ден астам бала тәрбиеленіп шыққан. Қазіргі кезде барлығы жоғары білім алып, мамандық бойынша жұмыс істеп жатыр. Тұяқ Есқожинаны мұндағы балалар мама деп атайды. Ұзатылған қыздары анда-санда төркінім деп келіп те кетеді екен. Ал жігіттер болса демалыс сайын балаларға базарлық әкеліп қуантады. Тек өкініштісі, үйленген ұлдардың бастарында әлі күнге дейін баспаналары жоқ екен. Өмір Әнуәрбек, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Бүгінге осы, дінаман, дидарласқанша.